Астанада Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесінің 20 жылдығына арналған кеңестің мерейтойлық сессиясы мен сыртқы істер министрлерінің 4-ші кездесуі өтуде. Мерейтойлық саммитті мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ашты. Сессия барысында Таяу Шығыстағы, Солтүстік Африкадағы, Ауғанстандағы жағдай, жаппай қырып-жоятын қаруды таратпау, трансұлттық қылмысқа қарсы тұру мәселесі қарастырылады. Кездесуге Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің 24 мүше елдерінің делегациясы қатысады. Қонақ ретінде 8 мемлекеттің сыртқы істер министрлері және 14 халықаралық ұйымдар басшылары шақырылды. Форум шеңберінде Қазақстанның сыртқы істер министрі Ержан Қазықанов бірқатар мемлекеттердің сыртқы саясат ведомствосы басшыларымен кездеседі. Сессия қорытындысында министрлер мерейтойлық кездесуінің декларациясы қабылданады деп күтілуде. Құжат Азияда бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайту жөніндегі кеңестің күш-жігеріне жаңа серпін бермек. Осы жылдар аралығында көптеген жұмыстар атқарылды. Үлкен нәтижелерге қол жеткіздік. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесі даму моделі, экономикалық әлеуеті сан түрлі мемлекеттерді бір мақсат, бір мұратта біріктіре алды. 3 саммит, 3 министрлер кездесуі өтті. Екіншіден, Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесінің өзге де ұйымдармен құқықтық және саяси байланыстарына сеп болатын құжаттары түзілді және қабылданды. Үшіншіден, форумның негізгі қызметтері реттелді. Төртіншіден, Азияның өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесіне мүше елдердің өзара экономикалық байланыстарын ұлғайтуға негіздер қалыптасты.